жасөспірімдер арасында кәсіби диагностикамен айналысу колледждер мен жоғары оқу орындарының студенттерін жаңа құзыреттерге үйрету және өңірлік еңбек нарығын басқару цифрлық платформа арқылы жүзеге асырылады бұл жоба мемлекеттік қаржыландыруды өңірге қажетті мамандықтарға бағыттауға және жергілікті кәсіп орындарда жетіспейтін кадрлармен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді павлодар облысы әкімдігінің еңбек нарығын қалыптастыру және талдаудың бірыңғай жүйесін енгізудегі серіктесі BTS Education компаниясы компания өкілдері аймақ үшін арнайы жаңа мамандықтар атласын әзірлеуді аяқтап қалды осы жылдың соңына дейін облыста алдағы жылдары сұранысқа ие болатын 14 жаңа мамандық бойынша колледждерге арналған оқу бағдарламаларын әзірлеу жоспарлануда осы уақыт ішінде оқушылардың арасында олардың білімдері мен мақсаттарын анықтау мамандық таңдаудағы ойларын білу үшін кәсіптік бейімдеу жүргізу жоспарлан отыр тесттік режимде жиырма мыңға жуық орта буын оқушылары еду навигатор сервисі арқылы тестілеуден өтті алайда сапалы нәтиже алу үшін әлі де тереңірек талдау қажет бұл үшін компания әрбір оқу орнының ұжымдары ішінде кәсіби бағдарлаушыларды дайындауға уәде берді пока они в системе в непрерывной системе образования мы видим қазір біз мектептерде колледждерде және жоғарғы оқу орындарында оқитын балалардың көңіл күйі мен қозғалысын бақылай аламыз бірақ олар еркін еңбек нарығына шыққан бойда олар біздің көз алдымыздан жоғалып кетеді павлодар облысының проблемасы жоғары білім беру сапасы бола тұра өңірде мамандардың өзге аймақтарға кетуі байқалады сондықтан болашақта біз жұмыс берушілер арасында да мониторинг жүргізуге тиіспіз біз адамның неге облыс аумағынан кететінін түсініп осыған кері әсер етуге тырысуымыз керек мы говорим о том что миграционное давление оказывает да на рынок труда қазіргі таңда өңірде жаңа жобаны жүзеге асыру үшін жол картасы әзірленіп жатыр жобаның бастамашылары жұмыстың негізгі бөлігін келесі жылдың соңына дейін аяқтауға ал 2023 жылы енгізілетін жүйенің қалай жұмыс істейтіндігін көрсетуге уәде берді зұлқарнай ермұратұлы ертіс ақпарат